Осындай компаниялар Қазақстанда көптеп ашылу керек. Қазақстандық компания, яғни отандық логистикалық компания. Дәл осындай компаниялардың бізде Озон, Вайлдберристерді көшеден өтіп жатқанда көп көреміз, иә. Неге? Себебі қазақтың әрбір адамы тіке Қытайдан товар алуды үйренсе, жаңа көрсеткендей Жаңа Пост компаниясы бөлімшелері көбейетін болады. Озон мен Вайлдберрис саны азайса, жақсы емес пе? Сол үшін де тіке Қытайдан товар алуды үйреніңіздер. Жаңа Пост компаниясын пайдаланып, Қазақстанның әрбір қаласында Жаңа Пост қосымшасын бірге көбейтейік. Жаңадан келіп жатқан қазақша 1688 сайтын үйренгің келсе, менің WhatsApp номеріме шығып, промокод керек деп жазыңыздар. Қайталап айтам, Жаңа Пост компаниясында жаңа 1688 сайты келді. Ол 1688 сайтта тіркелу тегін. Қазақстанның кез келген номерімен тіркеліп, төлемді Қазақстанның кез келген банк картасымен жасай аласыздар. Каспи қосымшасының ішінен сіздер товар сатып алған кезде курьер жеткізіп береді ғой. Дәл сол сияқты сіздер тіке Қытайдың завод фабрикаларынан зат сатып алатын болсаңыздар, Жаңа Пост компаниясы сіздің қалаңызға дейін жеткізіп беретін болады. Сол үшін де менің WhatsApp-ыма жазыңыздар, промокод керек деп. Келесі кездескенше аман болайық, сау болайық. Ақпарат пайдалы болса, лайк басып, парақшама жазылып алыңыздар.